Күні кеше Алматыда Invictus Fitness жаттығу залының ашылу салтанаты өтті. Аталмыш кешке спортты жақсы көретін жандардың барлығы келді, тіпті шоу-бизнес өкілдерде тебе көрсетті. Invictus компаниясымен бұрыннан жақсы қарым-қатынастамын, сондықтан бүгін осындамын. Мен бұл жерді жақсы көрем, жігіттердің жұмысын ұнатам. Әнуар Нұрпейісов тек шахмат қана ойнап қоймай, сонымен қатар спортпен де айналысады. Денесін күнде шынықтырудан жалықпайтын өнер иесі бұл жолда ерекшеленбеді. Өйткені ол келесі алысымен бірден жаттығу құрылғысына жармаса кетті. Мы делаем сейчас упражнение на плечи, на дельту. Это очень классный тренажер. Вот помните, раньше мы с гантелями разводочку делали, поэтому вот пришел спаситель. Мен ең аз дегенде аптасына 3 рет спортпен айналсам. Егер мүмкіндігім болып жатса, денемді күнде шынықтыруға тырысам. Әрине, уақытым тығыз болып жатса, жарты сағат болса да фитнес залына барып қайтам. Күнделікті 30 минуттың өзі де жақсы көмектеседі. Күнделікті спортпен жолданатын качок сіздерді де дене шынықтыруға шақыруда. Бұл жер шарында сіздердің бұл жігіттеріңізбен, денелеріңізбен, өздеріңізден басқа ешкім айналыспайды. Сондықтан Invictus-қа еліңіздер. Алайда Әнуар Нұрпейісовтан Данияр Өтеген де қалысар емес. Өйткені рингалық жігіт аптаның 6 күнін жаттығу залына арнайды. 7 күннің 6-ауын спорт залында өткізем. Айтпақшы, мен бұрыннан Invictus клубына барам. Бұл емес әрине бірінші ашылған залда шұғылданам. Осы орайда менің денемді қалыпқа келтіруге көмектесіп жүрген мықты мамандарға алғысымды білдіргім келеді. Данияр Өтеген жас болып қалудың ең басты құпиясы спортпен айналысу деп есептейді. Шамасы әнші қартаюдан қорқатын көрінеді. Әдемі көрініп, өзіңді жақсы сезіну үшін жаттығу жасап тұруға жет. Бұл құпия емес. Ал әрдайым жас және сұлу болып қалғың келсе, спортпен шұғылдану керектігін бірі білсе, екіншісі біле бермейді. Сондықтан әрдайым денелеріңізді шынықтырып жүріңіздер. Қазіргі таңда фитнеспен айналысу трендке айналып кетті. Адамдардың бірі спорт залға артық салмақтан арылу үшін барса, екіншісі масса жинауды армандайды. Ал Invictus жаттығу залы осы жолда көмекке келмек. Бұл ең дұрыс және заманауи тренд қой. Себебі фитнес қазіргі уақытта өте қажет. Ол ауа немесе тамақ секілді. Мысалы, мен қалай арықтауды көрсету үшін арнайы артық салмақ жинадым. Алайда Санжар Мырза арықтауға асықпайды. Тіпті біздің тобымызда Invictus сияқты ғажайып жоба пайда болғанымен мені арықтауға мәжбүрлей алмайды, бірақ өзге жандарға көмектесетініне сенімдімін. Invictus Қазақстандағы ең мықты жаттығу құрылғылары бар спорт залдардың бірі. Ол әдемі дизайн мен заманауи бағытта жасалған. Біз Лондондағы Нью-Йорктегі осындай жаттығу залдарын қарап бақыладық. Ал кейін Қазақстанда да сондай жобаны іске асырған дұрыс деп шештік. Бұл спорт зал өте ыңғайлы, оның бағасы да қолжетімді. Сондықтан қонақтарымызға әр ай сайын жаңа абонемент алып тұруға мүмкіндік береміз. Спорт денсаулық кепілі деп бекер айтылмаса керек. Егер денеңізді қалыпта сақтап, Данияр Өтеген сияқты әрдайым жас болып жүргіңіз келсе, спортпен шұғылданыңыз. Ал Invictus жаттығу залы сізге әрқашан көмектесуге дайын.